Бүгін әйгілі композитор Нұрғиса Тілендиевтің музейінде жаңа экспозиция ашылды. Олы күйшінің 95 жылдығына орай ұйымдастырылған іс-шараға қазақ зиялылары мен қала тұрғындары қатысып, халық әртісінің 3000-нан аса мұраларымен танысты. Толығырақ әріптесім Аяулым Көлжігіт толығырақ тарқатады. Быйыл қазақтың әйгілі композиторы, дирижер Нұрғиса Тілендиевтің туғанына 95 жыл толды. Осыған орай бүгін шаһарда ұлы тұлғаның мемориалды музейінде жаңа экспозиция жасалып, мерекелік іс-шараға қоғам зиялылары мен дәулескер күйшінің жақындары қатысты. Сондай-ақ қала әкімдігі мұражайға жаңа домбыра тарту етіп, отырар саз оркестрі Нұрғиса әуендерімен Алматы аспанын әуелетті. Мерекелік қойылымнан кейін қонақтар композитордың жаңа мұраларымен танысты. Экспонаттардың ішінде күйші Мәскеуде тіктіріп, дирижерлық еткенде киген костюмы, үш домбырасы, 500-ден аса туындыларымен қолжазбалары, сондай-ақ Дінмұхамед Қонаев пен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен шай ішкен ыдыстары қойылған. Осылай 30 жыл отасқан жары Нұрғиса Тілендиевтен қалған қазынаны халық мұрасына айналдырыпты. 16 жыл күтіп отырдым. Аспаптарына бәрін күтіп, шаң жұтпай, көзімнің қарашығындай қарап отырдым. Нұрағадан кейін енді мына осы квартира мұражай болу керек, өзі айтып кетіп еді деп. Сол 2014-те мұражайға алды. Өте қуаныштымын. Оның барлығы халық үшін әрине. Сондай-ақ музыка өнерінде өшпесіз қалдырған сазгер 1943 жылдары екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, Бауыржан Момышұлы секілді тұлғалармен бірге айғасқан. Мұражайда композитордың батырлық үшін берілген медальдары мен майдандас достарына арнаған туындылары да бар. Сондай-ақ күйші Қыз Жібек, Менің атым Қожа секілді кинотуындыларымен Қарлығаштың құйрығы неге айыр мультфильмдеріне де әуен жазған. Атадан қалған дәстүрді сақтап, қазақ руханиятын дамытқан ұстаздарын шәкірттері ыстық ықыласпен еске алды. Нұрғиса жағы мына жұмысқа деген өте адалдығы, тазалығы. Бір шығарманы жасау үшін Нұрғиса терлеп тепші, бір жет жұмыс терлеп жасайды. Дирижерлығы, оның есту қабілетін оны сөзбен айту жеткізу емес. Оркестрде 100 адам болса, 100 адамның бәрін қала ойнағанын естіп отырады. Бұл кісінің тағдыры да, несі де, өмірі де, бәрі де күрделі. Соғысқа да қатысқан, бәрінде жетімдікті көрді, ашаршылықты көрді, бірақ шығымы талант, ол кісіге талант Құдай аямай төкпей берген. Телеге теңіз танып, ұлттық нақышты жоғалтпай, соны үлкен деңгейде көрсете білді. Ал 5 жыл бұрын ашылған мұражай қазір толық жөндеуден өтіп, келушілерге есігін айғара ашқан. Тіпті жаңа технологиялармен жабдықталыпты. Ол жерден қонақтар біртуар таланттың өмірі жайлы ақпар ала алады. Негізгі саны 3214 экспонат бар. Қазір соның қор сақтауында жартысы тұр, бірақ экспозициялар үнемі өзгеріп, әр іс-шара өткен сайын жасалып тұрады. Қазақтың маңдайына біткен ұлы күйшісі 1982 жылы ұлттық аспаптардың сүйемелдеуімен композицияларды орындайтын отырар сазы оркестрінде құрған. Сонымен қатар ол Мұқағали Мақатаев, Мұхтар Әуезов, Шәкен Айманов, Абай секілді ұлы тұлғалардың шығармаларына әуендер жазған сал серлік дәстүрдің соңғы тұяғы еді. Ал адамдар күліп бастап өмірін кетерін. Жолай далмай қаладым. Жүректі тебіренткен бұл туындының композициясы Нұрғиса Тілендиев. Дәл осы аспапта дүниеге келген. 1979 жылы сатып алынған бұл роялде ұлы күйшінің «Саржайлау өз елім», «Есіңе мені алғайсың куә бол» секілді халқа кеңінен танымал шығармалары да жазылған. Қазақ музыкасының биік шыңына айналған бұл әндер еліміздің мәңгіге мұрасы болып қала бермек. Аяулым Көлжігіт, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.